Сәлеметсіздер ме? Дәріс нөмір 12. Қарда да қордалылар, омыртқалылардың түсу, түші, суды менгеруі, сүйекті және жеміршекті балықтар. Жоспар. Балықтар класс сүтінің жалпы сипаттамасы, балықтар класс сүтінің жіктелуі, жеміршекті балықтар класы, сүйекті балықтар класы, сүйекті балықтардың сыртқы құрылысы, сүйекті балықтардың ішкі құрылысы, балықтар экологиясы, балықтың пішіндері және ауыл шаруашылығындағы орны, еліміздегі балық шаруашылығы және кәсіптік балықтар, экзотикалық және жыртқыш балықтар сияқты сұрақтарды қарастырамыз. Енді балықтар, бұлар тек қана суда тіршілік ететін омыртқалы жануарлар. Балықтарды зерттейтін ғылым саласын ихтиология деп атайды. Балықтар, бұлар судың бетінде де, ортасында да, түбінде де, тіпті мұхит теңіздердің ең терең қабатында да тіршілік ететін тіршілік формалары. Балықтардың суда тіршілік етуіне, жаңағы тіршілік ету ортасына байланысты пішіндерді алуан түрлі болып келеді. Жалпы балықтар, балық денесі алдыңғы жағы сүйір, астқы жағына қарай доғаланып келеді. Алдыңғы жағының сүйір болып келуі, бұл суды ішінде жүзген кезде су ағысын тесіп өтуге негізделген. Балықтың осы тіршілік әрекетіне байланысты қазіргі кездегі кемелер, қайықтар осы балық тіршілігіне негізделініп жасалынған. Мына суретте балықтардың алуан түрлі пішіндері көрсетілген. Мысалы, шар тәрізді балықтар бар, кірпі тәрізді балықтар бар, жылан тәрізді балықтар бар, ат басты балықтар бар. Бұлардың барлығы балықтың тіршілік ортасына негізделуіне байланысты құрылған. Балық формасы. Теңіз балықтары, оған скумбрия, айбалық, камбала, тунецтер жатады. Тұщы су балықтарына карас, карп, леш, налим, шортан жатады. Мына суретте өткінші балықтар көрсетілген. Өткінші балықтар дейтін себеміз, бұлар белгілі бір уақытын азғана ғана уақытқа тіршілік етіп, басқа уақытта басқа жаққа көшіп кететін балықтарды айтамыз. Мысалы, бекіре балығы жаңағы өзен көлдерге тек қана ұрғы олдырық шашу үшін ғана келеді де, қаншама километр жер жүріп келіп, сол өзен көлдерге уылдырығын шашады да қайтадан басқа жаққа жүзіп кетеді. Яғни бір жерде көп тұрақтамайды. Сондықтан бұларды өткінші балықтар дейді. Мынау жартылай өткінші балықтар, сазан мен табан. Себебі жаңа уылдырық шашу көбеюі кезінде біршама уақыт тіршілігін өткізеді де қайтып басқа жаққа ауып кетеді. Мысалы, жаңа құстар сияқты жыл құстары, жаңа қыста ұшы құстар деген сияқты балықтарда да осындай жартылай өткінші және өткінші тіршілік ететін формалары бар. Балықтардың жаңа тағы да су ортасында тіршілік етуіне байланысты сыртқы түрінде әсіресе аузында көптеген өзгешеліктер байқалады. Мысалы, А суретте балықтардың ауыз аппараттары жоғарғы ауыз деп аталады. Себебі бұның аузы жоғары қарай көтеріңкі суретті байқағанымыздай. Себебі бұл ауыз су бетінде қалқып жүрген планктонды жеуге икемделген ауыз. Бұл суретінде қармалауыш ауыз көрсетілген. Бұнда балықтың аузының айналасында қармалауыштар болады. Сол арқылы суда жүзіп келе жатқанда ұсақ жәндіктерді қармалауыштар арқылы қармап ұстайды, ауызға салады. Яғни бұл қармалауыш қолдың қызметін атқарады. Бұл суретінде жартылай төменгі ауыз көрсетілген. Бұл көбінесе су ортасында тіршілік ететін балықтарға тән. Бұлар судың ортасында жүзіп жүріп, сумен бірге судың ішінде келе жатқан өзінен ұсақ балықтарды немесе басқа жәндіктерді жеуге арналған. Күз суретінде төменгі ауыз, яғни аузы төменгі жақты орналасқан, көбінде бұл судың астында, жаңағы тастардың астында, судың астындағы өсімдіктердің астындағы әртүрлі құрттарды, ұсақ балықтарды, жәндіктерді, жануарларды теріп жеуге жаңа арналған ауыз.
Ал мынау семсер тәрізді жақты ауыз. Бұл семсер балықтарының ауызы. Семсер балықтар суда жүзіп келе жатқанда ұзын семсер тәрізді ауызымен судың ішіндегі жануарларды қармап ұстап жейді. Сорғыш ауыз, бұл кірпі балықтың ауызы, өте кішкентай ауызы, бұл қорегін суды сорып, судың ішіндегі ұсақ жәндіктерді сүзіп жеп қоректенеді. Енді балықтарының жалпы ерекшеліктеріне тоқталайық. Олардың барлық құрылымы суда белсенді желбезекпен тыныс алуға және тістейтін жақтармен қоректі белсенді ұстау жолымен қоректенуге бейімделген. Олар желбезек доғалардың сыртқы бетіндегі желбезектермен тыныс алады. Жүзудің негізгі мүшесі болып, құйрық бөлігінің жанама қимылдары болып табылады. Көбісінің денесі қабыршақпен қапталған, нағыз тістері қимылды реттейтін жұбаяқтары, көкірек және құрсақ жүзбе қанаттары және жұба емес жүзбе қанаттары тұрақтандырушылар болады. Одан басқа ес көру және стакоакустика сезу мүшелері жақсы дамыған. Және дөңгелек ауыздардағы сияқты тері бүйір сызығы бар. Қан айналым шеңбері біреу, қаңқа сүйекті немесе шемшекті болады. Бас сүйегі омыртқа жотасымен қозғалмай буындасқан бас сүйек қорабынан және жақ және желбезек аппараттарын ұстап тұратын қаңқалы доғалардың бас сүйегімен қозғалмалы буындасқан түріндегі висцералды қаңқадан тұрады. Балықтар суда көбейеді, көбісі уылдырық шашады, ұрықтануы сырттай жүріледі. Жаңағы айтқанымыздай балық денесі қабыршақпен қапталған. Балық қабыршақтарының алдыңғы жағы теріге соғынып еніп жатады да, артқы жағы бірінің үстіне бірі мініп жатады. Себебі өзіміз балық тұстап басынан аяғына қарай сипаған кезде қабыршақтары жып-жылмағай болады да, ал арттан алдыға қарай сипаған кезде қабыршақтардың барлығы тік тұрып кетеді. Бұл сол қабыршақтардың орналасуына байланысты және балықтың суда еркін жүзуіне байланысты қабыршақтардың сырты сілемейлі шырышты затпен қапталып, жаңа суда жүзген кезде жылпылдап еркін қозғалуына мүмкіндік береді. Балықтың жасын қабыршақтарындағы міне бірінші суретте көрсетіліп тұрғандай жаңа сызықтар бойынша анықтайды. Осы қабыршақта қанша сызық тұр, сонша балықтың жасы болады. Сонымен қатар балықтардың жасын желбезегіндегі тақташалар арқылы анықтауға болады. Желбезектер желбезегіне қақпағынан, желбезек доғасынан және желбезек тақташаларынан тұрады. Бұлар негізінен тыныс алу қызметін атқарады. Балықтар суда тіршілік ететіндіктен судағы еріген оттегімен тыныс алады. Ал балықтың денесінің ішінде торсылдақтар болады. Бұл торсылдақтар негізі ас қорыту мүшесінің өсіндісі болып саналады. Ал негізгі қызметі бұл балықтың денесін суда реттеуге қатысады. Егер балық судың бетіне көтерілгісі келсе, онда торсылдақтар тың іші газға толады да балық денесі жеңілдеп су бетіне қалқып шығады. Ал судың астына түсу керек болса, онда торсылдақ ішіндегі газ мөлшері азайтып, балықтың денесі ауырлайды да судың түбіне батып төмен қарай түседі. Балықтың денесінің сыртында жаңа көкірек жүзбе қанаты, құрсақ жүзбе қанаты, анал жүзбе қанаты және құйрық жүзбе қанаты деген жүзбе қанаттары болады. Балықтың рөл қызметін осы құйрық жүзбе қанаттары атқарады. Балықтың сыртын қаптап тұрған қабыршақтың мынадай түрлері бар. Плакоидты қабыршақ, ганоидты қабыршақ, ктеноидты қабыршақ, циклоидты қабыршақ деген түрлері болады. Балық денесінің сырты қабыршақпен қапталып, іші ет және бұлшық еттен тұрады. Бұлшық етті жаңағы қаңқаны қимылсыз қозғалысқа келтіріп тұрады, ал балық денесінің қаңқасы жалпы бас қаңқасы және дене сүйектерінен және құйрық жүзбе қанаттары сүйектерінен тұрады.
Балықтардың ішінде экзотикалық және жыртқыш балықтар көптеп кездеседі. Енді экзотикалық балықтардың бірнеше түрлеріне тоқталып кетейік. Мынау Африкада тіршілік ететін көбелек балық. Пішіні көбелекке ұқсайды. Ұшқыш балық. Бұл бірден бір судан ұшып қозғалатын балықтың бір түрі. Қорегін ұстаған кезде судан секіріп, 3-5 метр алысқа ұшып жемін аулайды. Үн шығаратын жасыл балық. Бұл судың ішінде жүзіп жүрген кезде барабан соққандай үн шығарады. Ай балық. Мынау ай балық. Айдың суретін ұсынғандықтан ай балық деп атайды. Манта балық. Ара балық. Тұмсық араға ұқсас болған. Теңіз ат бас балығы. Басы аттың басын ұқсайды. Қармақшы балық. Басының үстіңгі жағында қармағы болады. Бүркіш балық. Электрлі балықтар. Бұлар жүздерінен электр тоқтарын шығарады. Электрлі скаттар. Электрлі жайын балығы. Нафугу балығы. Тамшы балық. Бұл осы мұхит теңіздердің ішіндегі ең бір күлкілі сыртқы құрылысы ерекше балық. Сонымен қатар осы балық сүйері қауымды адамдар балықтарды қазіргі кезде үйде аквариумда көптеп ұстайды. Мынау сол аквариум балықтарының суреттері. Жалпы айта берсе балықтардың экологиясы алуан түрлі. Олар жаңа қазіргі кезде суда, мұхитта, өзен көлдерде, сонымен қатар үйде де көріп отырғанымыздай тіршілік етеді. Балық экологиясы жаңағы өте алуан түрлі болғандықтан әлі де зерттеуді қорғауды қажет етеді.